Чё за? Факелді алсам, керек болатын шығар. Чё за жер мына жақта? Бір житель жоқ қой чё-то. Ё-моё. Не істеймін мен? Хотя бы мөр жоқ қой мынау ауылдың. Ё-моё. Мөр болғанда сол жердің бәрі. Ернұрдың қашып кеткен себебі белгілі, отыра тұрайын енді. Текс, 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 нормально қылып қояйық. Үйде жоқ, жаман болды. Үйде хотя мен оған айфонмен звондамаймын. Текс, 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 текс. Ё-моё, сөйтіп ұстамай жатырмын, онда не істеп. Текс, карта жібер десең, жіберейін. Қазір жіберем. Интернет ұстап тұр ма? Иә, кішкене ғана ұстап тұр. Білесің ғой мен не үшін қуып жібергенін өзінде. Иә, көрдім ғой, жаңа ақтырдым, по идее. Шын болса ол. Шын ғой, шын. Жительдер өздері мені сүйреп Айтпай орманға ақ қойшы, қарай. білем, білем, білем. Қазір- WhatsAppқа жібермеймін, что-то WhatsApp. Или хотя мына жақта WhatsApp істемей тұр, интернет вообще істемейді, қазір мен ауылға қарай барайын. Аха, давай. Ауылға бармай ақ қой. Ауылға қарай. Все. Так, бәріңізге сәлем, достар. Сіздермен бүгін мен Ернұр Майнкрафт. Қалайсыздар, достар? Сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Ануар Кио, қалайсыздар, достар? Короче, бүгін бізде өкінішті жағдай болып тұр. Неліктен десеңдер, өйткені мен өйткені итім, білесіңдер ғой. Сол итім өлді біріншіден. Барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен мен Ануар Кио, қалайсыңдар, достар? Короче, бүгін бізде Юнус сотталып кетті. Міне келді ме қасына? Тұтам. Иә, қатты алысқа ұзаған жоқпын. Короче, өйстіп түнде жатқанмын ғой ұйықтап. Сот көріп ше, өйстіп сындырып көреді, тақ тақ етеді да, и сумен шаяды бір кезде. То есть бірінші болып су құяды ше үстіне, түсінбей қаламын, одан кейін ана крышаны теседі да ше, су құяды, одан кейін крышаны қайтадан жауып қояды. Не болғанын білмеймін, одан кейін шелекті аламын да, суды алғанмын ғой. Сөйтсем бүкіл кілемнің бәрі енді шайылып кетеді ғой. Сосын ё-моё, не болып жатыр дедім де, кішкене заттарын жинастыра бастағанмын ғой. Сөйтіп едім, мына жақта тасыр тұсыр деді де, сындырып кірген ғой ана есікті. Одан кейін бәрін қиратып лақтырды мен бетіме қарай. Басымнан болған жоқ, міне қашып бара жатқанмын ғой дегенде. Сөйтті дағы талдырып тастап, ертесіне тұрсам, ертесіне тұрсам, қайда отырып сосын барып заттарым әйтеуір өзіммен екен. Сосын бардым да бір шеттен палатка құрып жаттым. Жүрші, кетші, көрсетші, Шығып кеттік. Ана алыстан ұзағырақ не істеген жоқпын. Міне мына жаққа қарай талып қалғанмын ғой, короче. Осы жаққа қарай талдырып тастаған ғой мен. Жоқ, бұл жаққа емес. Әйтеуір бір шет жарған олар. А, міне мына жаққа, міне. Осы жақта міне мен талдырып тастаған. Болсаң кәдімгідей таласың. Осы жаққа мен тағы талдырған. Кәдімгідей итерген. Жоқ қой неме? Иә де. Сол сотталып кетті. Сол тақ аткен, одан кейін біраз уақыттай жатқам, осындай уақытта ғой қашқам. Сен палатканы көрсетші. Ана жақта алысқа ұзаған жоқпын, осы талдардың ортасында құрғанмын әдейілеп. Достар, вообще осындай жағдай болып тұр енді, көріп тұрғандарыңыздай. Короче, Юнус не сотталып үшін? кетті. Оның бәрі не үшін десеңдер, мен итім бар емес па, достар? Сол итім, короче, Бері тоқташы. мөрді өлтірген. Жасын. Ештеңке, ештеңке. Короче, сол факел ғой маған қазір керек. Мына жақта да өзімде де факел бар екен ғой. Әдейілеп қоймаған едім. Мына есікті әдейілеп мына қарай тіреп қойдым. А чё сүт алғансың өзіңе? Қарным Мен аша ма деп блогым бар. бүкіл үйімнің бәріндегі сүттің бәрін алып шыққанмын ғой. Мына Тамақ, кроватьқа мен мамақ жата бәрі бар. берейін, е? Бағана төсек бар еді ғой. Алдым ғой ол. Алдың ба? Осы жаққа қарай төсек жата бер, төсекті. Әдейілеп саған арнап қойдым. Уф, короче, Блогым достар, бар, бір нәрсе қылдым. Иә, ана қызылға қарай жата бер. Ей, демеші. Мына Ей, шоп кетші. Короче, достар, мен итім бар емес па, сол итім, короче, Сен мөрді мына өлтірген. қойып қойсай. Короче, сол итім менің. Бар ма біреу? Жоқ. Короче, сол итім менікі. А, міне тұр екен. Сол итім, короче, мөрді өлтірген. И содан бәрі мені іздеп, сол үшін ғой мөр жоқ. Мөр сен болса іздеп жүрген шығарсың. Ауылда бір адам жоқ. Бәрі шетінен сотталған ба бір нәрсе? Сотталмаған, оның бәрі қалаға қарай Так, қашқан. отырайын сен. Оның бәрі не, оның бәрі не болып жүр, короче, бәрі мені іздеп жүр. Көбісі болса қалада не істеп жүр, андай куәгер секілді ше. Мен айтып жүр. Басқа жерге қояйын, то мен ұйықтай алмаймын оны. Шөп келіп қояйын. Шөп келіп. Шөп келіп қояйын. А чё қолыма? Қарашы, қазір өзім қояйын бәрін реттеп. Сағат осы жаққа қарай қойып қояйын. Бір мына жаққа факел негізінше қазір қосып қойып аяқ қояйықшы. Өйстіп біреу ғана жетеді. Өйткені қазір өткен жарық болса, олар қазір сразу келеді ғой маған қарай. Енді давай қазір ұйықтай берейік енді. Ұйықтап алайын. Мен де ұйықтай берейін. Мына әлі де ұйықтап жатыр. Не бар? Гриб дегендер. Енұр қақта. Нұр! Аны мен іздеп жатырмын. Мен лақтырып кеттім, не істеді анау? Әу, не болды? Ой, не болды? Сен мен лақтырып кеттім, көшіп кеттім. Жоқ, бір гриб тауып алғанмын осыны. Гриб жинап қойған, осы жинап жинап. Күш айта бермеші. Сол бегерден бегер итімнің кесірінен ішім ғой. Күн суық қой, бүгін погода. Итімнің де кесірі бар, өзімнің де кесірім бар. Мәрді фаст деген. Мэр просто нервыма тиіп кетті ше. Деп мен боқтап барды. Андай қылып та жителердің бәрі айтып жатты да, мэрге қарай ше. Аңдып тұрғанмын ғой мэрді ше. Сөйтсем бүйтіп айтады ше, жителердің бәрі. Осы Ернұр мен Ануардың кесірінен бәрі біздің айлығымыз вообще келмей жатыр. Оның бәрі сенің де кесірің бар деген кезде мэр өзінен көрмей, менен көріп сразу ана Ернұр мен Ануар дегенше ауылдан қуу керек деп мені боқтап не істеп жүрді. Тек мына есікті ала саласың ба? Есікті ма? Что-то жерге кілемін, көшеде анамда что-то астын түсіп. Давай оданша. Осы жаққа үй нормально қылып кетейік енді, болмайды мынау. Или хотя қалаға барамыз ба? Қалада мен бір Бір квартира грамм ақшам жоқ қой. Бар ақшам. Таксиге де ақшам жоқ қой. Бар ақшам. Таксиге туда обратно 2000 теңге жететін шығар. Хоть барғанға. Хоть барғанға Каспийда да 1000 теңгем бар, 3000 теңге. Сенде ше бар ма ақшаң? Бар ғой, $100 кредит. Бес. Ендеше қалаға қарай барып келейік. Барып келейік болғанда күте тұр, мына жақтан енді кішкене ауылға барып маскамен жүріп, грядка қырып сөйтіп жүре берейік те. Кеттік па? Давай ма? Қалаға ма? Иә. Мен қазір типа мен қазір мына заттардың бәрін тастап кетейінші. Так, ақшамды алып алайын. Олар бізге келіп қалма ма? Енді. Бәрі дұрысталады. Жарайды болсын, өзім ғана бара бер, мен бармаймын. $100 кредит жабу керек. Сен, кстати, сен кіргізбейді ғой қалаға. Артқы жағымен или хотя бандиттердікі болып. Кіргізеді, кіргізеді, бірақ бармаймын. Не үшін? Қойшы, ұстап қалсам тағы. Сен Ұстатқызбаймын. тексереді еще. Тексермейді. Тексереді деймін. Тексерткізсе сен өзің дыңқ еткізесің ғой. Дыңқ еткізетін бар еді ғой. Дыңқ еткізбесем ше. Так қолым бар шашып кетті. Сен бағана бір жеті. Ақша берем. Каналымды берейін. Кетші. Мә, інімсің ғой, досымсың ғой. Жүрші. Так, жүрші, күнге қыздырылып бір жарты сағат жата тұрайын, потом бір. Енді сен енді қалада күтем. Давай. Или хочу жүрші бірге, по-братски, мә, жүрші. Ал, не дейсің? Жүрші бірге. Жарайды, кеттік онда бірге. Қала ана жақта емес па, я? Былай қарай кетейік.